өткен жылы елде ана өлімі үш есе көбейді босанған әр жүз мұңа елдің 36-сы көз жұмған бұған дейін денсаулық сақтау министрлігі ана өлімінің күрт өсуі коронавирустың кесірінен деп ақталған болатын бірақ бүгін мәжіліс депутаттары жағаұстатарлық тағы бір деректі мысалға келтірді өңірлердегі көз жұмған жас аналар саны министрлік ұсынған статистикадан екі есе көп екен мәжіліс депутаты ғалымжан елеуовтың айтуынша кей аймақтарда жаңадан босанған жүз мың әйелдің тоқсан бесі көз жұмған ана өлімі біздің тек медициналық емес әлеуметтік деңгейімізді де көрсетеді қазақстан осы көрсеткіштің салдарынан әлемдегі жағдай тұрақсыз гуманитарлық тұрғыдан проблемалық аймақ деп танылған ең кедей елдердің қатарына түсті можно әрине бәрін коронавирусқа артып қоя салуға болады бірақ халықаралық сарапшылар пандемия кезінде акушерлік гинекологиялық көмекті ұйымдастыра алмаған елдерде ғана аналар өлімі көп тіркелетінін айтып отыр сондықтан медициналық көмектің қол мен сапасының төмендеу себептерін әлі де қарастыру керек жүкті әйелдерді ауруханаға жатқызудан бас тарту тәртібін алып тастап оларды кез келген уақытта емдеу орнына кедергісіз қабылдауға жет.